Петропольда шығарылатын Урал мотоциклдері қазіргі таңда әлем бойынша аса сұранысқа ие. Көлікте 45 аттың күші бар, салмағы 380 келіні құрайды. Петропольда AMZ Қазақстан серіктестігі мамыр айында жұмысын бастады. Басында зауыт қызметкерлері арнайы оқытудан өтті. Кейіннен өндіріс орнында алғашқы мотоциклдер құрастырыла бастады. С 1 августа уже собирать. Сынамалық жұмысты қоса алғанда өткен жылы 570 мотоцикл құрастырдық. Биылғы жоспар ауқымды. Зауыттан 1000-ға тарта техника шығаруды көздеп отырмыз. Үш дөңгелекті көлікке қажетті бөлшектерді Ресейден алдыртамыз. Облыс орталығында жинақталған мотоциклдер әлемнің түкпір-түкпіріне экспортқа жіберіледі. Қазір серіктесі Қытай мен Жапониядан түскен тапсырысты орындап жатыр. Зауытта көліктер 200 түспен шығарылады. Бұл өндіріс орны 23 жанды жұмыспен қамтамасыз етіп отыр. Мұнда Жансерік Айбасұлы осыдан бірнеше ай бұрын келген. Арнайы оқытудан өткен азамат қазір мотоциклдің жолаушы отыратын жағын құрастырумен айналысады. Жұмыс оңай, істеуге можно. Жалақы уақытында төлейді. Коллектив жақсы, бәрі көмектесіп тұрады. Өте жақсы жағдай жасап отыр. Переработкалар бәрі төленеді. Серіктестікте екі түрлі Урал мотоциклі құрастырылады. Герап және Сити. Бірақ қазір өндіріс орнына тапсырыс бойынша алғашқысын ғана жинақтауда. Айта кетейік, мұндағы ең арзан техниканың бағасы 20 мың долларда, немесе 9 миллион теңгені құрайды. Алдияр Айтбаев, Александр Янсын, МТРК.